Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қаламызда жетімдер үйінен шыққан жалғыз басты ана екі баласымен пәтер жалдап жүр. Мемлекеттен берілуі тиіс баспанаға қол жеткізе алмаған Екатерина тіпті еш жерде тіркеуде жоқ. 8 жыл бойы пәтер жалдап сеңделген жетім кезегі жетпей қалады ма деп алаңдаулы. Себебі алдағы 3 жылда кезегі қозғалмаса автоматты түрде баспана иелену құқығынан айырылмақ. Он постоянно туда заходит, играет. Только там вообще холодрига. Мына суық асхана 5 жастағы кішкентай Жасминның ойнайтын жері. Терезесі қапталған бөлмеге күн сәулесі де түспейді. Жетімдер үйінің түрлегі Екатерина мен оның екі баласы үшін бұл бөлме жататын да, жуынатын да тамақ ішетін де жерге айналған. Екатерина Анкудинова 2009 жылы пәтер кезегіне тұрғандығын айтады. Дегенмен 8 жыл өтсе де кезегі алдыға жылжымай, керісінше кері жүретін көрінеді. Стою на очереди на квартиру. Тоже с 2009 года. 2009 жылдан бері жетім ретінде пәтер кезегіне тұрған болатынмын. Содан бері кезегім жылжып келе жатқан болатын. Алайда былтыр барғанда 162-ші болып тұрғанмын. Ал биыл барсам маған 165-ші болып тұрсыз дейді. Не себепті артқа жылжыды десем, маған сіздің алдыңызда тұрғандар болды. Оларды қайта кезекке тіркеуге тура келді деп түсіндірді. Есіктің орнына көрпе. Терезенің орнына полиэтилен қағазмен қапталған бұл үйдің қазіргі жағдайы көңіл көншітпейді. Жасана өзін түк жоққа қарағанда әйтеуір тұруға болады деп жұбатуда. Бұл үйдің ауа температурасы даламен бірдей тіпті қақап тұр десе артық емес. Ал бойлары суыққа үйренген екі бүлдіршін бұл үйде таңын атырып кешін батыруда. Жалғыз басты ананың жұмысқа шығуға мүмкіндігі де жоқ. Жетайлық Даниэльдің аяғына ота жасалғандықтан ерекше күтімді қажет етеді. Ол аздай нәрестенің еміне әлі де қаржы қажет. Екатерина соңғы 50 мың теңгесіне ұлына қажетті арнайы медициналық аяқ киім сатып алғандығын айтады. У меня еще у ребенка получается родился с дефектом ножек, Жасмина. Менің ұлым туылғанда аяғында ақау болды. Ал қазір барлық қаражатты сонда жұмсаймыз. Себебі емдомсыз тағы болмайды. Тіпті кей кезде өз өміріме қарап, не күлерімді, не жыларымды да білмей қаламын. Азғандайған ақшан өзін қайда тартып жеткізерімді білмеймін. 3 жылдан соң 29-ға толатын Екатерина сол күйі пәтер бұйырмай қалады ма деп алаңдаулы. Өйткені осы жасқа дейін баспаналы болып үлгермеген жетімдер автоматты түрде кезектен шығарылады екен. Ал бүгінде бұл тізімде 2817 жетім тұрғандығын ескерген жауапты мамандар Екатеринаның көптен күткен шаршы метрлеріне қол жеткізуі екі талай деп отыр. Бізде кезекте тұр. Оның кезек нөмірі 164. Ол кісіге тұрғын үй беріледі кезек ретімен. Қазіргі таңда бізде азаматтар кезекте 2003 жылдан бастап тұр. Бірақ ол азаматша біз айталамыз тұрғын үй бағдарламасына қатысуына. Елдердің көпсі бізде өнерлерді дамыту 2020 жылғы бағдарламаға қатысып тұрғын үй алып отыр. Ал жергілікті атқарушы органдан күтіп отқан үйді ол кісі өте көп тосады. Осылай деп жауап берген шенеунік Екатеринаның үмітін су сепкендей басты. Жастайынан тағдыр тауқыметін тартқан жетім өз балаларының болашағына алаңдайды. Бала түгелі ересектің берекесін қашыратын суық үйде өсіп жатқан кішкентайлардың денсаулығына зардабы тиіп жатыр деп шырылдауда. Мемлекеттен де жақындарынан да қолдау таппаған жалғыз басты ана енді кімнің табалдырығын паналарын білмей отыр. Аяжан Ералықызы, Жаслан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.